Армагайын эфирде жаңа Қазақстан бағдарламасы, оның бүгінгі жүргізушісі журналист Гүлжан Қызайбай. Ал хабардың бүгінгі қонағы сәулетші, Қазақстан валютасы, яғни теңгенің авторларының бірі Ғайрола Хабжалел. Амансыз баға, қалыңыз қалай, денсаулығыңыз қалай? Құдайға шүкір, аман есіміз. Қалай өздеріңіз? Жақсы, шүкір. Өзіңізден сол жаңа Қазақстан жалпы қандай болу керек деген сұрақ төңірегінде келіп тұрмыз. Бізге уақытыңызды бөліп, сұхбатқа келіскеніңізге алғыс айтам. Жалпы қазір жаңа Қазақстан құрамыз деп, оның құрудың алғашқы қадамдарын бастап кеттік, иә? Жаңа Қазақстан қандай болу керек? Бұл енді біздің көкейімізде сұрақ, қашандан бәрімізді мазалайтын сұрақ. Себебі мына отан, мына Қазақстанда тұрғасын бұл отанымыз, отанымыздың көркеюін, бұлардың болашақта бір кем дамып, бір әлемдік деңгейде бір үлкен мемлекет болуына, өндірістердің дамуына, болашақ жастардың болашақ бақыты осы отаннан үміттенеді, үмітті. Сондықтан да біздердің барлық уақытта ойымызда осы. Енді Қазақстанның бұрынғы кеңес үкіметі кезінде Қазақстанды білеміз. Сол кезде біздер өстік, туып өстік, тәрбиелендік, білім алдық. Содан соң Қазақстан тәуелсіздік алған, содан бергі оның қандай жағдайға келгенін, әлемдегі мемлекеттердің қалай дамып жатқанын бәрін көзбен көріп отырмыз. Себебі мына өткен Қазақстанның тәуелсіздік алып бергеніне өзіміз іргетасын қалауға неке атсалыстық. Тәуелсіздік алып берген Қазақстан ұлттық валюта теңгенің шығуымен Қазақстан сонда тәуелсіздік алған еді. Себебі ол кеңес үкіметінің құрамында болды. Тәуелсіздік алғаннан соң 2 жылдың ішінде құлдырап кетті. Себебі ақшасы жоқ. Ол 1 сомды 65%-мен алып отырды. Содан бері бәрін көріп отырмыз, қалай көп еңбек істедік Қазақстан өркениетке, өркендеуіне, көркеюіне. Ал енді жақында мінекей жаңа Қазақстан деген программа пайда болды. Сол онды қарап отырмыз, қалай дамып жатыр, не өзгерді, қандай жаңалықтар болып жатыр. Әзір қарап отырмын, бұндай аса өзгеріс ештеңе көрмей отырмын, тек ұрандатып жатырмыз. Ұрандатып біздер баяғыда үйреніп қалған кеңес үкіметі кезінде партияның ұранымен жүретінбіз. Міне біздер тура жолда, біздер алға келе жатырмыз деп ең кезінде олардың құлағанын көрдім. Бірақ кеңес үкіметінің мына мемлекет басқару жүйесінің сондай мынандай күрделі өте жаңағы несіменен ойланып табылған еді. Ал бірақ оны басқара алмай кейін өзі ыдырап кетті. Сол сияқты біздерде президентский басқару болды. Президентский басқару мен құптадым алдын. Себебі біздер дұрыс, ол дұрыс. Себебі халқымызды атам заманынан бері басқа ұлт өкілдері басқарып келді. Ол Шыңғыс ханнан бастап олар төрелер де содан соң барып кеңес үкіметі басқарды. Содан өзімізге тиген кезде халық демократия деген әлі дайын емес оған. Оған бірнеше этап керек. Ана Олжас Сүлейменовтің айтқаны бар. Жигиты мчатся из эпоса на 300 лет отставая деп. Сол біздер бір этапты өтпегендіктен біздерде әлі демократияға өте не жаңағыдай ертерек. Оны халықты дайындау керек. Олардың себебі біздерде мына өткен тарихымызға қарағанда баяғыда аштық болды. Өткен совет кеңес үкіметі кезінде аштық болды, қудалау болды. Бүкіл біздің элитамыздың бәрін қырып, жойып, жаңа бай дейді, бай адамдар жайдан жай бай емес. Ол кезде билер, байлар бәрі аштықтан қырылып, қалғандар ұрпақтанып шетке кетті. Енді бұл жерде ол кезде кімдер қалды? Революция болды. Революцияда анау батырақтар дейді, мына жалшылар, нелер солардың қолына қару берді. Олар көтерілді, өзіміз өз қырып тастадық. Енді солардың ұрпақтары қалды әзір. Енді қарап отырмын, мына тектілік деген болды Қазақта, тектілік. Тектілік ол тұмғат. Мысалы сол тектілердің ұрпақтары шетте кетті, тарап кетті, қырылып қалды. Сондықтан міне кеңес, мына неде жаңағы тәуелсіз Қазақстан алғанда президенттік басқаруда баста әділ адам болу керек еді. Ұлтым деген мына ұлтына жанын беретін және кеңес үкіметі тарады, кеңес үкіметі тарағаннан соң айтты, кетіңдер, бөліңдер. А біздердікі жабысып, Ресейге жабыса бер, жабыса бер. Кейіннен біздің экономикамыздың бәрін Ресейге жабыстырып, неғып тастады жаңа.
bir ana siyamski biznes diye bulundu onda. Yıkım na jobs tuatında son ta sonda yıkıldı. Onun ajratı mümkün değil. Bırak mümkün onun ber. Sebebi na bizlerin finansı jödege adines buhalteriyanın nesi adines de resimen balansı. Sonun sonuna bizlerde balans mına telefon mına halkaral kan ne derim ber. Halkaral balanslar. Bir ne de sisteme de resimde. Sonun son avu kentsin oğan bir koydu bu öndürsün berin soların kolunda bizlerden siyasi ekonomi экалык немиздин баары со Ресейин байланыштырып койду. Сондуктан да биринчи башы адил, таза болмагандыктан Казакстан айтор башкаруу жок, домалап келе жаткан, өзүгүнөн келе жаткан бир неге кубурга окшойт. Сондай болду. Сондай болду. Энди азыркы мына кийинге келген президенттин онун калай келгени, онун өмүр жолу Neden bastadı, kay jerde istedi, ne kıldı, onun bari bizim köz aldığımızda. Jaŋa Kazakstan'da kalay kuruumuz kerek, kanday sunusuŋuz bar sizdin? Öndürüsten bastau kerek. Bizler, ben bu kişiye, men 4 özümün usunusumdu, men ana Özbekistan prezidenti son tıŋdap oturdum, bul internetti okuytken sonu bildim. İnternetke karap oturat eken. Bir ülken jıyında aytty. Men dedi, men ana bukaralık akparat kuraldarına men körmey oturum. İnternette mınandai probleme kördüm dedi. Sosun aytım, mına tüsünötkün. Sodan men oğan bir usunus berdim. Usunus berdim, bir aptadan son, sol usunusta men karap oturum. Son kabıldadı. Men aytım, mına bir, endi kezi soytuttu. Ekinşi usunus jasadım, onu da kabıldadı. Üçünşi, sodan törtünşi, men aytım, bu törtün bärin istedim. Sodan son oyladım, bu kezi soğuttuk, bu dep. Кейине бар бир үлкен ана Сурхандарияда бир эки этажды магазини бар бир бизнесменди жана акимат барып ана экскаваторын бузган, өзү бузуп атканды. Ол бензин күйүп өртөп жиберген. Сол кезде мен көбүгө мындай макала жаздым. Содан бир неде Өзбекстанга мен бир конференция чакырып, сонда отурсам, аны менин жазганымды бирме-бир окуп берди. Сонда мен таң калдым. Минеки бул изденип атыр мына. Ал энди мына жерде айттык. Биздер Kanday memleket, bizler öndürüsümüz hiç tük jok azırga. Maqtanatın hiç dengemiz jok. Baylıktın bärin şetke taratıp jiberdik. Endi neni jağı bizler agrarny memleket. Agrarny bolganda awıl şaruwaçılığı. Ulan baytak jerimiz bar, egin egemiz mal şaruwaçılığı. Atam zamanından beri bizim babalarımız malmen aynalışkan. Sol mal şaruwaçılığımen egindi son awıl şaruwaçılığını köbeytip kötörümiz kerek. Bul Bizlerde jana toğlarga jeke jana nelerge jeke serttestirge bularga bunu salttan bosattı. Metin onun kerek jok. Odan da awıl şaruwaçılığını salttan bosatıp bularga jana kredit ana nemen azgantay procentmen bolmasa mülden procent kredit berip bular kötörü kerek. Kötörü kerek. Sebep bizler azır mına jana neni jana jem şidekti. Mısal pomidorda Kıtay menen neden Özbekistan alamız. Өзімізде жетпейді. Содан соң картошка, картошка менде не болады? Картошканы өзін Пакистаннан аламыз. Ауыл шаруашылығы мал деген кетті, баяда 50 миллион деген малдан әлі түк қалған жоқ. Ауыл шаруашылығы сүт деген бұрын кезде Совет үкіметі кезінде, кеңес үкіметі кезінде магазиндерде сүт сағат 10-ға шейін барасың, содан соң сүт болмайтын. Әзір кезде барлық киоскіде, магазинде деген сүт толып тұр. А бірақ мал жоқ, еш жерде жоқ. Қайдан шығып жатыр? Бұлар жасанды Koldan jasalan sütler Kıtay'dan alıp gelip son ne almadı. Bunlar buzulmaydı da ne almaydı da. Adamga ziyan. Adamga ziyan. Yet de sonday jasandı, yetter jasap atır. Barlık yerde jaŋ jemiş jidek jaŋ nelerdin bärinde jaŋday konsentrat jaŋ ne atnada mına udobrenie ol köbüp atır. Maldarga ukol salıp berip atır. Halk ulanıp atır. Oğan karap atkan eşkim jok. Бирок та сонун баарын токтотуу керек, сонун баарын кайтадан көтөрүү керек. Сонун мен биздер азыр мен баяда 1995 жылы сайлоо болду. Сол кезде мен хабарда тикелей эфирде сөйлөдүм. Содан НТК деген каналда чыгып сөйлөгөм. Сонда президент болсо несейт. Сол кезде мен айткам, мен мына шекараны мен жабам эгер президент болсам. Ол кезде азыркы эмес, азыркы кезде эмес. Сол кезде одан бир 25 неше 25 жыл бурун. Себеби ол кезде Соверинден сигарет алып келетин эт, Англиядан самолетпен алып келет. Сонун адамдар вот неше миллиондоп төлөп атыр. Темекин тартат, абага кетет. Содон Кытайдан эшелон менен пиво алып келетин. Пиво ичет, ол да суу, бул валюта тикке кетип атыр. Сол кезде айткам мен, мына банклерде өзүнүн бир жаңы бөлүмдөрү бар. Шетелмен катышатын.
Solar şetelden bukul firmaların bukletlerde alıp gelu gerek. Sodun son mına jerde biznesmenler solarga kelu gerek. Sol jerde bular kanday bu öndirispen aynalsa sol jerden bukletin karay. Banka mına jeke kasipkerler bular savatsız. Halkaralık nesi jok, yani yuridiski savat jok zan men. Bular akşa jiberip ala almaydı. Al endi banka şetelden jaŋa bir оборудование алатын болса bunlar töleyt, ancaktan kelet, bunun bankını da almayt. Sonunda mına jerde beret. Sonunda tiyimdi, mına jerde eşkanday, uaktan tutulmayt, karjıdan tutulmayt, adamdar jumıs istep bastayt. Sonunda Kazakstan bükül älemge özinin ekologiyalık taza, jäne mınandai bir sapalı önimdermen şetke şarıp, berip otıratın edi. Misal azır, bunu nemen salıstıruğa bolat? Kazakistan'da mınay da var, gaz da var, altın da var, barlık mendeleyip'tin kabilisasyon bär var. Al endi Belarusya memleketin kara, Belarusya'da ya gaz yok, neft yok, mınay yok, eştene yok, sonday kedi memleket. Sonun özünde mına aul şarbaşılık damıgan sonşal Resiyanın 70% özün 100% kamtamasız etip otur. Olar. Sonday bolup otur. Sonun son öndirisleri traktörleri bär jerde satıp otur. Kazakstan'ın bälen procent jihazdı Belarusya'nın nesi jawıp otur. Belarusya'nın odan başka et süt produksiyası kelip atır. Ol tek bizge emes, bükül Rusya'ya başka nelerge bärin berip atır. Bulardın kanday damıgan. Tap sonday bizler de jasawa bolatın edi. Bizler de misal azır karap atsan Kazakstan'ın halkı 19 milyon deydi. Benim kumanım var. Azı benim esebim boyunca Kazakistan'da 14-15 milyondan aspayt. Sebebi bilimde jastardın bär jumıs tapa almay, bär şetelge ketip kalan. Misal Turciyada kanşa 100 000 adam jürgen bir ala bilet. Sodan son baska Evropa, Resey jäne başka tarap ketti. Onda da bilikti mamandar jas jigiter kolunan iskeletindir. Al endi mana jerde 15 milyon deyip sonday, sonda 15 milyon kalktın негизги бер ауылда жатыр, ауылда жатыр. Энди осы негизги олардын кәсиби ауыл шаруашылыгы дейсиз ғой. Ауыл шаруашылыгы. Энди осы халықты, бу халықтың бәрін жинағанда бір үлкен бір қаланың халқынан ана ғұрлам аз. Мысалы Стамбулда 15-16 миллион дейді. Мына айналасымен 22 миллионға барады дейді. Мысалы ал енді ана Токионы айналасымен 37 миллион, оның жанында Дели, Мумбай дегендер бар үлкен қалалар. Енді мына Москваның өзінде қандай. Соны осыны осынша байлықпен қалай асырайым десең де асырауға болар еді. Бірақ оның үшін кішкене ой керек, не білу керек, ісін көзін білу керек. Сіз айтқан ұсынысыңызға қатысты жаңа ауыл шаруашылығына несиені төмен пайызбен беру туралы, иә, бұл бірінші ұсынысыңыз ғой. Бұны енді білмеймін, мүмкін жаңағы биліктегі басшылар естіген болар, қазір екінші деңгейлі банктер арқылы емес, СПК арқылы жаңағы 1%-пен 2%-пен несие беріп жатыр. Бұның барлығы бұл бұның жолы. Жол біреу жоғарыдан тапсырма беріп, былай тікелейді, не, оны мен бүйтім керек, бүйтім керек, мынандай заң шығару, заңын керек жоқ. Заң, біздер не айтамыз, сол болады заң. Бұл істей алмайтын адамға заң керек. Бұл істей алмайтын адамға, мен мынаны істеуім керек, мынандай заң қабылдауым керек, заң деген ол өздерін көліп тауып отырмын. Бұл Алладан түскен бір Құран және бірдеңе емес, оны өзгерте алмайтын. Заңды қалай айтсақ, солай істейміз. Бір ғана қаржы беріп емес, басқа жүйені өзгерту керек. Мысалы, Совет үкіметінің салыстырғанда, Совет үкіметі кезінде райкомның бірінші хатшысы бұл сағат 7-те келетін еді, түнгі сағат 12-ге шейін отырады. Сол аудандағы, сол қаладағы бүкіл өнеркәсіп бәрі істеп тұрады. Жаңа өндіріс орындары. Егер бір жерде кішкентай проблема болса, шақырып алады. Кім? Саған не кедергі? Свет, электр энергия бермейді. Ананы шақырып алады. Неге бермейсің? Мына жақтан су бірден шешетін. А бізде әкімдер қарабасының қалтасында сотовый телефон қайда жүргенін ешкім білмейді, не істеп жүргенін білмейді. Жер жеке неге кетті, өндірістің бәрі жоқ. Не басқаратын өзі білмейді. Сондықтан мынау нені жағы табиғатпен салыстырғанда мемлекет басқару. Табиғатта мысалы өрмекшің тор болады. Өрмекші мына жерде отырады, бір жіп, бір мынадай жіп барады тор. Қай жерде біреу не алды, бір кішімін қонды ма, мынау жаймен барады да оны жейді. Ал енді біздерде бұл да тап сондай өрмектің торындай Қазақстанда. Енді қарап отырсам, бұл бір ауылменен мына орталық басшыға шейін бір сым емес, бір жіп емес, 4-5 линия
tur. Birinci ауылдын әкімі, екінші онда милиция, полиция бар, содан соң КНБ бар, содан соң прокурор бар, және сот бар. Біз солардың бәрі қадағалап отыр халықты. Бір жерде бір проблема болса, әкімге келу керек. Әкім анаған әрқай қандай салада болса, сонымен бұл шешу керек. Шеше алмаса аудан әкімі бар, ауданнан болмаса облыс. Ең соңында бар гарант. Президент, президентке шығу керек. Президент бәрін жинап алып шешеді. Мысалы, Японияда бір бала, бір ауылда, бір үйде бала оқиды. Күнде мектепке барады. Пойыз сол жерге келіп тоқтап тұрады. Состав пойыз тоқтап. Сол баланы мінгізіп алып кетеді, қайтарда соны әкеп тастайды. Қандай балда сондай не қылады жаңа адамға? Жағдай жасап мән беріп отыр. Енді ұсынысыңыз, екінші ұсынысыңыз қандай? Біріншісі ауыл шаруашылығын дамыту. Бұл көп барлық саланы, білім саласын түбегейлі өзгерту керек. Білім саласын, себебі білім деген мен ана немерелерім оқыдым, мен бір жынданып кетейін дедім. Оның бұл оқытып жатқан ештеңе жоқ. Бір затты жазады, мынау былай бола ма, былай бола ма, былай бола ма, ақылға сыймайтын заттар. Енді білім саласы мүлдем кетті. Сонсоң мұғалімдер әзірге сабақ бермейді. Олар есеп отчет жазып отырады. Бұларға тек беріп қояды, мынандай бұл баяғы советтің кезінде балдар мұғалімдер отчет жазбайтын. Олар балдарды қуып жүріп білім беретін, тәрбиелейтін. Қуып жүріп тәрбиелейтін, балдар мектепте тәрбиелейді, содан соң білім беретін. Ол кезде адамның кругозорден кең болды. Білім саласы бар. Содан соң жаңа өнеркәсіп, біздерде өнеркәсіп жоқ, экономикамыз жоқ ештеңе. Біздер тек мына Қытайға жаңа ана жаққа мына жаққа кішкентай анау не сатқанымыз болмаса, одан басқа ештеңе жоқ. Біздерде бір зат жаңа шарлатқан ештеңе жоқ. Ештеңе мақтана алмаймыз. Өнеркәсіпті қалай дамыту керек? Қай саладан бастау керек деп ойлайсыз? Барлық саланы көтеру керек. Барлық саланы, өнеркәсіпті. Заводтар салу керек, кішкентай-кішкентай шағын нелер салу керек, бәрін көтеру керек. Себебі ештеңе жоқ біздерде. Бүкіл саланы бәрін қайтадан жасап шығу керек. Мына ұлттық банкіден бастап, банк жүйесін бәрін қайта қарау керек. Әзірге кезде Қазақстанның бүкіл барлық халық кредит алып күн көріп, соны жаба алмай жүрген бір үлкен проблема. Банк жүйесі, бұндай Қазақстандағыдай банк жүйесі әлемде жоқ. 1 миллион кредит берсе, 2-3 миллион қайтар үстінен қосып береді. Ондай тек халықты тонап жатыр, жеп жатыр. Адам ойлану керек, маған не керек? Мен болашағым қанша күнде пәлем ақша жұмсаған өзінде мынаның бәрі не аламын ба жаңа? Тауысалам ба деген. Сонда бір адамда қанағат тең болар. Қанағат болу үшін, қанағат ойлау үшін адамда тектілік болу керек. Текті адамдар еш уақытта дүние қызықпаған. Бұл өзің идея ең бірінші ұлтын ойлайды, бірінші өзің қарабасын, ортбасын ойлайды, бірінші ұлтын ойлаған. Міне, осындайлар жоқ болып тұр. Енді біздің тәуелсіздік алғанымызға 32 жыл болды, иә? 32 жылға аяқ басып келе жатырмыз. Енді жалпы әңгімеңізден қарап отырсам, сол кеңес өкіметін көрген адамдардың көбі ол кездегі идеологияның, саясаттың мықты болғанын айтады. Бізге мүмкін енді жаңа дамыған мемлекеттер міндетті түрде бір тәжірибені бір елден алады ғой. Мүмкін сол елдің тәжірибесін алу керек пе? Бізге ешкімнен алу керек жоқ. Мысалы, батыс мемлекеттер дейді. Батыс мемлекет өркениетті мемлекеттер Америка, Англия, Еуропа. Бұларда рухани кризис болып жатыр. Рухани кризис. Өндіріс дамыды. Адамгершіліктен жоқ болып кетті оның бәрі. Сондықтан біздерде Еуропадан батыс мемлекеті алатын түгіміз жоқ деп мен талай рет айттым. Олардан жаңа технологияны алу керек, ұлттық құндылықтар өзіміз көтеруіміз керек. Біздің ұлттық құндылықтарымыз енді әзір қазақпенен мақтанатын ештеңеміз жоқ қой, бірақ та ұлттық құндылықтарымыз ұмытылып бара жатқан соның мықтылығын соншалық, бұл осы ұлттық құндылықтарды көтерсек, біздер әлемді билейміз. Міне сондай бұрынғы бабаларымыз болған, одан бері мақтанатын ештеңе жоқ. Әзір қазақтар айтады, біздер қандай мықты болдық. Мықты болып қарасаң, мықты адамдардың әзір мемлекетпен, әзір сол мықтылықпен әзір мемлекет қарасаң, ең артта қалған мемлекет әзір біздер болған. Экономикасынан ештеңе жоқ. Сон. Енді ол мықтылыққа келгенде, мысалы Англия, Голландия, Испания, кішкентай ғана Португалия, солардың барлығы дүние жүзін жаулады.
Bükül әлем, әлемді жаулаған Англия, Азғантанда мына арал, сол бүкіл әлем ағылшын тілде сөйлейді. Олар жанып кетпей отыр. А біздер мақтанатын істейміз жоқ, бірақ мақтанып отырмыз. Мысалы, 19-шы жыл қарап отырым, ана шек Прагада Абайдың үйін ашып, соған мәз болып отыр. Енді қарап отырым, бұлардың бәрі үкіметтің есебінен кетіп, ана командир көп, ана соған барғанына мәз болып отыр. Бұлардың миларын істемейтіні. Абайды апарамыз ана жаққа. Оны күштеп оқыңдар дейді. А жарайды, шехтар оқиды. Оқиды, қарайды, қандай ұлы халық, ұлы дана адам. Осындай дана адамды шыққан жерін барып көрейік. Келіп Қазақстан келіп, Семейге барып, Европені салыстырғанда жер мен көкте сонда күліп кетеді ғой. Оның үшін айтамын, мен ол Абайды таныту керек жоқ. Біздер мемлекеттің экономикасын көтеруіміз керек. Сол кезде олар өздері келіп Абайды таниды. Біздерге Европадан, әзір Европаның бүкіл жан зиялы қауым біздерге зорлап айтып атқан жоқ. Біздерде мынандай болды, мынандай адамдар болды. Біздер өздеріміз оларды барып танып, оқып, айтып соның жаңа әдемі сөздерін жаңағыдай айтып жүрміз. Мына пәленше сондай, сондай, сондай дегенде ғұламаларын, алыларын. Біздер Қазақстанның экономикасын көтеріп, мына Швейцария деген мемлекет бар, ештеңе жоқ, бірақ әлемдегі ең мықты керемет жер. Сондай экономика көтерілген. Тап сондай қылып біздер Қазақстанды көтерсек, Қазақстанды көтерсек, папа римскийлер өздері сұранып келеді. Өздері сұранып келеді. Соған мың жетпей жатыр біздерде. Мінекей сондықтан мен айтамын, біздерде ешқандай жоқ. Біздерде анау нелер жазады, біздердің жауымыз кім дейді, Ресей ме, Қытай ма? Бізде жау жоқ. Біздерде жау. Біздің жауымыз өзіміздің қазақтар. Өзіміздің қазақтар жеңіп алсақ, экономика көтерсек, біздер мықты болса, ешкім бізге тиіспейді. Сыртқы саясат сіз біз деп жүргізіп отырмыз, оларға тиіспейміз, олар бізге дейін деп тиіспейді. Бүкіл әлем қарап отыр. Мысалы, қарап отырсаң, әзір Украина мен әзір Ресей соғысып отыр. Украина бүкіл әлем қолдап отыр. А біздер Қазақстанға, Құдай сақтасын, бірдеңе болса, кім қолдайды біздерді? Ешкім қолдамайды. Не үшін? Себебі Қазақстанның Европада, батыс мемлекеттерде не экономический мынандай өзінің орны жоқ, болмаса саяси тұрғыдан ешқандай орын жоқ. Олар Қазақстанды кім деп біледі? Ресейдің қолтығында бір халық, Ресейдің ықпалындағы дейді. Енді Ресей әлсіреп былай кетіп барады. Енді Қазақстан кім дейді? Енді Қытайдың қолтығында, Қытайдың ықпалындағы бір халық дейді. Ешкім оны тиіспейді. Сондықтан біздер өзіміз жаңа көтеріп, өзіміз мықты халықтың рухын көтеріп, өз санаулы ғана халық, санаулы ғана адамдарымыз, санаулы адам мысалы 10 миллионды, 10 миллионды кемінде бір жарысын 70-80% ауылдағылар вообще не екенін білмейді. Санаулы адамдар бар, солар неке жөндеп халықты көтеріп, халықтың санасын көтеріп, мықты болса, сол кезде біздердің болашағымыз жақсы болады, сол кезде жаңа Қазақстан құруға болады. Рахмет аға әңгімеңізге. Жаңа Қазақстанның құру жолын әдейі сізден келіп сұрадық, өйткені тәуелсіз мемлекеттің құрылуына үлесіңіз бар. Сол себепті деніңізге саулық, еңбегіңізге табыс тілейміз. Аман жүріңіз әрдайым. Рахмет сіздерге де. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен келесі бағдарламаға дейін қоштасам, амандықта қауышайық.